жалған аккредитациялар мен стадиондағы хаос. Испан бақтары Қайрат Реал матчы туралы. Алматыда өткен тарихи ойында Мадридтік Реал Қайратты 5-0 есебімен ойсырата жеңді. Бұл кездесу Чемпиондар лигасының топтық кезеңіндегі тартысты матчтардың бірі болып тарихқа енді. Француз жұлдызы Килиан Мбаппе хет-трик жасап, басты кейіпкерге айналды. El Mundo басылымы мақаласын Мбаппе Алматыда жарқырады, ал Қазақстан Мадридке жаңа тәжірибе сыйлады деп атады. Олардың жазуынша ойын басында қазақстандықтар батылдық танытып, тіпті Куртуаның қақпасын бірнеше рет қауып кетті. Даулы сәт, пенальти. 67-ші минутта төреші Реалдың қақпасына пенальти белгіледі. Бірақ бейнеталдауды қарағаннан кейін шешімін өзгертіп, пенальтиді алып тастады. Испандық Марча газеті мұндай жағдайда Испанияда айып добы соқтырылар еді деп атап өтті. Стадиондағы тәртіпсіздік. Матч алдындағы жағдай стадион сыртында ушығып кетті. 23 мың орындық аренаға 30 мыңнан астам жанкүйер жиналып, кіреберісте үлкен кезек пен қысым болды. Испан журналистері мұны хаос деп бағалады. Сонымен қатар жалған бақ аккредитациялар жасалғаны белгілі болды. Кейбір жанкүйерлер осы жолмен стадионға кіріп кеткен. Бұл жағдайға клубтың ұйымдастыру жұмыстары сынға алынды. Қызық сәттер. Ойыннан кейін Қайрат ойыншылары мадридтіктермен жейделерін алмастырды. Родриго тіпті қазақ командасының футболкасын киіп алды. Бұл суреттер испан бақ беттерінде ерекше аталды. Ал баспасөз мәслихатында күтпеген жағдай болды. Қазақ журналисі Реал бапкеріне сыйлық ретінде ойыншық балық табыс етті. Бұл балық 1, 2, 3, Hala Madrid деп әндете жөнелді. Испаниялық Mundo Deportivo'мен қабылдап, тіпті балықтың даусын Роналдудың даусымен салыстырды. Матчтан кейінгі пікірлер. Қайрат бапкері Рафаэль Уразбахтин бұл нәтиже екі клубтың деңгейіндегі айырмашылықты көрсетті деді. Дастан Сатпаев тәжірибенің жетіспейтінін мойындады. Ал қақпашы Шерхан Калмурзуға әлеуметтік желілерде ерекше қолдау көрсетілді. Көптеген жанкүйерлер 5 гол жібергеніне қарамастан, оның батылдығын бағалады. Қорытынды. Бұл матч Қайрат үшін Чемпиондар лигасындағы алғашқы ірі тәжірибе болса, Реал алғаш рет Қазақстан жерінде өнер көрсетті. Испан бақтары ойынды футболдан бөлек, ұйымдастыру мәселелерімен және қызықты оқиғаларымен қоса бағалады.